Şimkentte жыл басынан бері 500-ге жуық азамат интернет алаяқтарының құрбаны болды. Бұл туралы Шымкент қалалық полиция департаменті бастығының орынбасары Арман Бейсенбаев баспасөз отырысында мәлімдеді. Егер сізге де белгісіз азаматтар хабарласып, банк есепшотыңыздан аударымдар жасауыңызды талап етсе, бірден 102 номеріне хабар беріңіз. Осылай деген құзырлы орган өкілдері дабыл қағып, қала тұрғындарына қатаң ескерту жасап отыр. Айталық алаяқтар ең алдымен сізге өздерінің құзырлы мекеме өкілі немесе банк қызметкерімін деп таныстырып, сеніміңізге кіреді. Осылайша арам пиғылын жүзеге асырып, миллиондарыңызды қағып алмақ. Ақшаңыз болмаған жағдайда несие алу мүмкіндігі барын айтып, қарызға батырып та кетеді екен. Өз кезегінде Шымкент қаласының полиция департаменті халықты белгісіз жандардың сөзіне ермей, олармен байланысқан жағдайда бірден телефонды сөндіріп тастауды ескертеді. Былтырға қарағанда интернет алаяқтық қылмыстары азайды. Азайғанына қарамастан бұл тоқтап жатқан жоқ. И күнделікті интернет алаяқтар түрлі тәсілдерді қолданып, интернет адамдары түрлі алаяқтарға құрбаны болып жатыр. Бұл жерде кейін кезде мынау интернет желісі арқылы алаяқтар өздерін банк қызметкерін деп таныстырып, жаңа қауіпсіздік служба безопасности банкінің қызметкерлеріміз деп сіздерге алаяқтар сіздің шоттарыңызды бұзып ақшаларыңызды аудармақшы, сол себептен жедел түрде шоттағы бар ақшаларыңызды жедел түрде басқа шотқа аудару керек. Егер де шотта ақша болса, егер де шотта ақша болмаса, сіздердің аттарыңыздан алаяқтар кредит алмақшы, түрлі банкілерден, сол себептен олар сол ақшаны өздеріне емденіп алмау үшін жедел түрде кредитті өзіңіз онлайн ретінде алыңыз, сол алынған кредитті басқа шотқа аудару керек, кейін ол ақшаны сізге біз өзіміз аударып береміз деп, немесе құқық қорғау органының қызметкерлері деп таныстырып өздерін. Біз осындай құқық қорғау органдарымыз қылмыстық іс қозғалған, біз қазір алаяқтар бойынша жұмыс атқарып жатырмыз, соны жедел түрде жұмыс атқару барысында сіздің шотыңызға атака жасап жатыр, соны қазір бұзып сіздің шоттарыңыздың ақшаларын алады, сол себептен ешкімге айтпай құпия ретінде ол ақшаңызды алып, ешкіммен ақылдаспай ол ақшаны басқа шотқа аударыңыздар деп. Егер де біздің тұрғындар жәбірленушілер ғой енді, бұлар ақшаны аударған жағдайда ақшаны қайтара алмайды, болды ақша кетті, аударылып кетті. Одан кейін ол аударылған ақшаны санаулы секундтардың ішінде бір шоттан екінші шотқа, екінші шоттан үшінші шотқа, 4-5 шоттан айландырып, кейін басқа қалаларында банкоматтар арқылы шешіп алады. Шешіп алып, одан кейін ол ақшаны көп нәрсе Ресей Федерациясының шоттарына аударады. Жаңадан шыққан ондай болған жоқ, өздерінің жаңағы құқық қорғау органынан таныстырып, сіздің пәтеріңізді алаяқтар өзінің атына аударайын деп жатыр. Кеше ғана мына қозғалды бұл қылмыстық іс. Пәтеріңізді алаяқтар өз атына аудара алмақшы, сол себептен ол алаяқтар бойынша біз жұмыс атқарып жатырмыз. Тез арада пәтеріңізді сатыңыз, пәтерді сатып ақшаны басқа шотқа аударыңыз деп сендірді. Бұл жәбірленуші сенеді алаяқтарға. Пәтерді сатады жедел түрде 35 миллион теңгеге, сөйтіп жаңағы басқа шотқа салып жібереді. Жалпы келтірілген шығын 37 миллион теңге. Көбінесе осы интернет алаяқтардың құрбанына зейнеткерлер, пенсиядағы кісілер болады. Егер де осындай бейтаныс азаматшалар көбінесе орыс тілінде звондайды, орыс тілінде сөйлеседі, өздерінің мысалы Нұрсұлтаннан немесе Алматы қаласынан деп таныстырып, мысалы ұлттық банк неден жаңағы ұлттық банкіден немесе халық банкіден немесе жаңағы Каспи банкіден деп таныстырып өздерін, немесе құқық қорғау органынан деп таныстырған кезінде сенбеңіздер. Оны бірден жаңағы 102 хабарласуға сұранамыз біз.